12 жасқа толған балаларға арналған. Әйел ана, әйел ұстаз, әйел тәлімгер. Шыныменде, әйелдердің қоғам дамуына қосатын үлесі зор. Осыдан біраз жыл бұрын, елімізде әйелдердің қоғамдық бірлестіктері құрылып, өз жұмысын бастаған еді. Осында іскер әйелдер қауымдастығынан, Қостанай облысында да жұмыс дегеніне ширек ғасыр болды. Қазір бұл қоғамдық бірлестіктің бөлімшелері барлық аудандарда құрылып, жұмыс атқаруда. Шынында да, әйел адам бір қолмен әлем тербетсе, бір қолмен бесік тербеткен. Осы салада біздің Қостанай облысы бойынша әйелдер күші альянсының бастамасымен бүкіл Қостанай облысында 2017 жылы осы әйелдер көшбасшы клубтары ашылды. Біздің Қостанай ауданында осы әйелдер көшбасшы клубын мен басқарамын. Және Қостанай облысының әйелдер күші альянсының мүшесі болып табыламын. Біздің клубта 20-дан астам ханымдар бар. Әр саладан өздерінің қолдан келгенше көмектерін жасап жатады халыққа деген. Ал енді осы клубтың ең бірінші мақсаты, негізгісі ол әйел азаматшаларды шешім қабылдау деңгейге көтеру. Әрине, одан бірден оған кірісіп кету қиын, сондықтан біз осы клуб мүшелері бірлесіп жастарды осы клубқа тартып, кәсіпкерлер өз саласында, мемлекеттік қызметкер өз саласында төрт топқа бөлініп, осында жұмысты атқарып жатырмыз. Деловая женщина, она іскер әйелдер ең алдымен өз балаларының қамқор анасы, сондықтан оларды толғандыратын мәселелер өте көп. Мен іскер әйелдерді әмбебап жандар деп санаймын. Олар өзінің отбасындағы мәселелерден бастап, қоғамда орын алған проблемаларға дейін барлығына атсалысады. Қазіргі іскер әйелдердің бойынан осы қасиеттердің барлығын байқауға болады. Көптеген іскер әйелдер өз өмірлерінде жеңіс пен жеңілісті, қуаныш пен ренішті, табыс пен кемшіліктерді өткерген жандар. Олардың көбі өмір мектебінен өтіп шыңдалған. Сондықтан олар қазір жастарға өз тәжірибелерін үйретумен айналысуда. Осы қоғамдық бірлестіктің мүшелері жастармен жиі кездесіп тұрды. Бұл шаралардың аясында олар жастармен түрлі тақырыптарда өзара пікір алмасып, оларды толғандырған мәселелер жайлы ақыл кеңестерін береді. Әрине, жастарды осы қоғамдық жұмысқа белсене араласуына біз себепкер боламыз. Өйткені мемлекеттік қызметкер тек қана өзінің жұмысын ғана атқармай, жаңағы кәсіпкер тек қана өзінің бизнесмен ғана айналып жүрмей, бәрін ұйымдастырып, біріктіріп, қоғамдағы қандай өзгерістер болып жатыр, жастарға соны түсіндіру жұмыстарын, насихат жасау, осы еліміздің қандай өзгерістер болып жатыр. Соған әрине біз колледж болсын, жас мамандар болсын, сол жастармен кездесіп, мысалы өткен жетіде біз мемлекеттік қызметкерлер барша осы Қостанай ауданының мектептердегі балалармен кездесіп, үгіт насихат жасап, осы қоғамға мемлекеттік қызметкер қандай болу керек, оны балалар білеме, білмейме, сол жағынан түсіндіру жұмыстар кездесу өтті. Қазір Тобыл өлкесінің қыз келіншектері халық шаруашылығының сан саласында жемісті еңбек етуде. Олардың арасында мемлекеттік қызметті меңгеріп, осы салада абыройлы жұмыс істеп жүргендер де баршылық. Әйел азаматшалар мемлекеттік қызметте де қай салада болса да жақсы жұмысты көрсете алады, өздерін жан жақты көрсете алады, өте қабілетті деп санаймын. Өйткені әйел азаматтың ер кісілермен бірге қатар жүруі, ол кісілердің жан жақты болуы жалпы уже дәлелденген. Сондықтан да үйде де түзде де әйел азаматшалар үйді де үлгіртуге болады, жұмыста да өздерін көрсете алады деп сенемін. Біздің қазақ қыздары, қазақ келіншектері қоғамға зор орасан үлес қосып жатыр. Ол енді біздің жоғарыда отырған апайларымыздан білу болады, парламентте отырған, мәжілісте отырған қаншама қыз келіншектер бар, өздерін көрсетіп жүрген. Олар өз үлестерін жақсы көрсетіп жүр. Мысалы, саясатқа да кіріп, қазір мінекей тамаша
көрсеткіштері бар олардың. Сондықтан да қазақ қыздарын, қазақ кеншектерін шектеу қойып керек жоқ деп ойлаймын. Өйткені олар да жігіттермен қатар өздерін саясатта да, жалпы қоғамдық жұмыста да барлық жерде өздерін көрсете алады деп сенемін. Әрине, қазақ қыздарын бойында нәзіктік болу керек, міндетті түрде, өйткені әйел адамзаты өзі нәзік болып дүниеге келеді, нәзік болып өмір сүру керек. Бірақ дегенмен де нәзіктік, ұяңдық, қарапайымдылық әр қазақ қызының бойында болу керек. Өйткені ол отбасын құрғанда бәрде керек қасиеттер. Ол әр үйдің келіні, ана. Сондықтан да ол болашақ ұрпаққа бағдар беру үшін, тәрбие, дұрыс тәрбие беру үшін ана нәзік, қарапайым, бір жағынан өжетте болу керек деп ойлаймын. Соңғы жылдары еліміздің қоғамдық тәртіп сақтау саласында жұмыс істеп жүрген нәзік жанды арулардың да қатары көбейгені байқалады. Олардың біразы осы қиындығымен қатар қызығы да мол саланы жетік меңгеріп, жемісті еңбек етуде. Біздің салада ер азаматтармен қоса қызмет атқарып жүрген нәзік жанды арулар аз емес. Солардың бірқатары біздің Қостанай аудандық полиция бөлімінде қызмет атқарады. Елімізде қандай жағдай болмаса да погон таққан біздің әріптес қыздарымыз елдің тыныштығын қорғауға, ел алдындағы борышын өтеуге ер азаматтармен қоса әрқашан дайын. Сонымен қатар осы саладағы қыздарды батыр деп айтуға болады. Өзіміздің отан алдындағы борышымызды, елдегі тәртіпті нығайтуға, қоғамдық тәртіпті сақтаудағы қосып атқан үлестер аз емес. Әлі де кім болса да осы салада қызмет етіп жатқан әріптестерім жан аямай қызметтерін жалғастырады деп сенемін. Іскер әйелдер қауымдастығы түрлі жағдайларға байланысты қателікке бой алдырып, жауапкершілікке тартылған әйелдерді де назарда ұстауда. Құқық қорғау органы қызметкерлерімен бірлесе отырып, оларға түрлі қамқорлық шаралары жасалуда. Оларға заңнамалық әдістемелік жәрдем көрсету де үнемі жүзеге асуда, дейді сала мамандары. Осы қостанай көмек алаңында пробация қызметінің мамандары жергілікті атқарушы билік өкілдерімен бірлесе отырып, қылмыстық есепте тұратын әйелдермен кездесіп, оларға түрлі заңнамалық және әдістемелік көмек көрсетіп тұрады. Мақсатымыз оларды толғандырған мәселелерді анықтау және тиісті органдармен бірлесе отырып осы проблемаларды шешу болып табылады. Мен осы пробация қызметінің тіркеуінде тұрамын. Былтыр істі болып едім, кейін рақымшылық шарасы арқылы бостандыққа шықтым. Маған осы пробация қызметінің мамандары көмектесіп тұрады. Баламды емханаға алып барып емдетуге жәрдем жасады. Өзіме де түрлі заңнамалық негіздегі көмектер көрсетілді. Қазіргі уақытта біздің мына Қостанай ауданында жалпы қылмыстық атқару жүйесінде сотталғандардың ішінде кейбіреулері мысалы өздерінің байқамай абайсызда қылмыс жасап қойып, немесе кейбір кісілер бар сотталғандардың қасақана жасап, бір-бірімен өшпенділіктерін алу үшін сол себептен қылмыс жасап бізге есепте тұруға келіп жатады. Соның ішінде әрине бәрін қылмыскер деп айтуға болмайды. Біз олармен есепке алғаннан бастап арнайы жұмыс атқарамыз. Біздің Акимат Қостанай ауданында пробация үйінде арнайы айына екі рет ден тіркелу уақыттары болып тұрады. Солардан біздің ішінде жаңағы арнайы бәлінсе қызметкерлері, қылмыстық жаңағы пробацияның инспекторлері отырады. Және де біз осы сотталғандардың өзінің жаңағы тұрғылықты жеке өзінің үйлерін қараймыз, тексереміз, бала шағаларын қараймыз, мектеп жайларын, жаңағындай тегін тамақтандыру болсын, немесе егер де жұмыс шағы болмай жатса, оларды арнайы жұмыспен қамтамасыз етеміз. Қазір елімізде әйелдердің қоғамдағы барлық салаларға белсене атсалысуына қолайлы жағдай жасалған. Мемлекеттік бағдарламалар ана мен баланы қорғауға ғана емес, сонымен қатар әйелдердің кәсіпкерлікпен айналысуына да бағытталып отыр. Әсіресе шағын және орта бизнесті қаржыландыру бағдарламасының кәсіпкер әйелдерге жәрдемі мол. Қостанай ауданының тұрғыны Инара Құтшолова осы мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп, жеке кәсібін ашқан жандардың бірі. Әрине, әртүрлі жағдай болады. Қиын жағдайда күтуге біреу көмектесет деп, үкімет көмектесет деп отыруға дұрыс емес. Ең бастысы өзіңіз өнеріңіз бар, мысалы білім бар, соны жалғастырып, мысалы мен тігінші болғанда өзім ательем ашып, міне енді қазір адамдарға жұмыс орнын беріп, өзінің
кішкентай болса да көмегім үкіметке көрсетіп жатырмын. Үкімет көп бағдарламаларды көрсетіп жатыр. Соған қатысып, ары қарай грант алып, өзінің жеке кәсіпкерін енді үлкейтіп, көп жұмысшылар болсын деп ойлаймын. Соған ақырындап бара жатырмын. Бұл қоғамдық қауымдастық ата-анасының қарауынсыз қалған және әлеуметтік аз қорғалған отбасылардың балаларына көмек шараларында жиі өткізеді. Жақында Қостанай ауданында ұйымдастырылған осындай қайырымдылық шарасына осы ауданда тұратын 40 шақты денсаулығы нашар кемтар жас өспірімдер қамтылды. Аудан басшылығы мен жергілікті іскер әйелдер қауымдастығы ұйымдастырған бұл шараға оған жиналғандар ризашылығын білдірді. Алдағы уақытта кемтар жандарға арналған мұндай қайырымдылық шаралары жиі өткізіліп тұрса, нұр үстіне нұр болар еді, дейді ауылдықтар. Бүгінгі күн біздің балаларымыз үшін ерекше болды, себебі біздің балаларымыз денсаулық жағдайына байланысты бұған дейін үнемі үйден шықпайтын еді. Сондықтан оларға арналған бүгінгі шараны ұйымдастырған мекеме басшылары мен кәсіпкерлерге айтар алғысымыз шексіз. Осы қайырымдылық шарасының аясында мүгедек бала өсіріп отырған аналарға тұрғындардың тұрмысын жақсартуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар туралы түсінік те берілді. Алдағы уақытта оларды бұл шараларға кеңірек тарту қажеттігі де ескерілді. Бүгінгі қайырымдылық шарасының аясында жеке кәсібін дамытуға мемлекеттік бағдарламалар арқылы қолдау алған іскер жандар ауданымызда тұратын кембағал балаларға көмек көрсетуде. Олардың аналарына да осы жерде үкіметтен жасалып отырған қаржылай көмекті қалай алуға болатындығы жайлы әдістемелік жәрдем жасалады. Әсіресе көп балалы аналарға ерекше қамқорлық жасалатын болады. Психолог мамандар денсаулығы нашар бала өсіріп отырған аналарға ақыл-кеңестерін беруде. Бұл шараға қатынасушылар ауданымыздың барлық ауылдарынан жиналды. Аудандағы кәсіпкерлер мен іскер әйелдер қауымдастығының мүшелері де осы шараны өткізуге белсене атсалысты. Жастар ел болашағының негізі, сондықтан олардың бойында отан сүйгіштік қасиетті дамыту бүгінгі күннің басты міндеттерінің бірі. Осыған байланысты ең алдымен жас ұрпаққа заман талабына сай тәрбие беруге өз үлесімізді қосудамыз, дейді қоғамдық бірлестік мүшелері. Әрине, біздің жаңағы әйелдер көшбасшы клубының өзінің жоспары бар, бір жылдық жоспарын жасаймыз. Бізді міндетті түрде облыстан жаңағы әйелдер күші альянсы Рима Шыңғысханбек Тұрғанова бағыт беріп, қадағалап, тексеріп отырады. Ал енді біздің клубта жаңағы айтып кеткендей әр саладан, ол ауыл тұрғыны болуы мүмкін, сауыншы, немесе шаштараз, онымен қатар өзінің мемлекеттік қызметкер, бизнес саласында көптен бері жұмысы дөңгелетіп жүргізіп жатқан қыз келіншектер бар, және жаңа бастап келе жатқан келіншектер бар. Солар сабақтастық. Мысалы, Галина Борисовна Шнайдер біздің клубымыздың мүшесі, көптен бері бизнес саласын да жұмыс істеп келе жатқан адам, жаңа ғана, былтыр ғана жеке кәсібін ашып, жұмыс жасайым деген келіншектерге сабақ береді. Қоғамдық бірлестік мүшелері ел боламын десем бесігінді түзе деген дәстүрді жас ұрпақтың бойына балауса кезінен бастап сіңірген дұрыс. Бұл еліміздің ертеңгі жарқын болашағы үшін аса қажет маңызды факторлардың бірі деп санайды. Әрине, қыз баланың, біздің қазақ қызының ең бірінші инабатты болу керек, жүрегінде иманы болу керек. Енді біздің аналарымыз, мысалы, өзінің анама келетін болсам, батыр ана, он баланың анасы өзінің ісімен бізді тәрбиеледі. Өзінің күнделікті тұрмыс тіршілігінде адаммен қалай араласады, туыстармен қарым-қатынас, бізді білімге икемдеу. Қазіргі таңда жастар көп сынға алынып жатады, бірақ мен көп жастармен кездесемін. Өткенде де қуанып қайттым, біздің жастар білікті, білімді, бірақ оларды дұрыс бағытта бағыт беріп отыру керек. Абай атамыз айтқандай, білмесең де ұқсап бақ, өзің білмесең білгендерден сұрап, ұстаздар болсын, өзінің араласатын, өзінен үлкен жұмыс жасап жүрген кісілер болсын. Әрине, жастарды дұрыс бағытта ең бірінші біздің ұлтымызға тән тәрбие сіңіру керек. Көктемнің алғашқы мерекесінің аналар күні болуы табиғи заңдылық, өйткені ана өмірдің түп негізі. Қазір елімізде әйелдерге қамқорлық шаралары кеңінен қарастырылған. Демек, бізге мемлекетіміздің гүлденіп өркендеуіне өз үлесімізді қоса бермекпіз, дейді қостанайлық нәзік жандар.